Өзің бастан өткізгеннен кейін ақыл айту, әрине, қиын, бірақ қателіктен сабақ алу — үлкен жетістік. Мен, Есен Елеукен, өзім мен балаларымның алдағы жарқын күндерін темекі түтінімен тұншықтырғым келмейді. Біз отбасымызбен болашақ үшін таңдау жасап қойдық. Біздің отбасымыз — темекі түтінінен азат орта. Қымбат уақытым мен бағалы денсаулығымды арзан темекі қорабының уына ауыстырғым келмейді. Тапқанымды бір қорап темекіге емес, балаларыма жұмсаймын. Темекі шегу — бұл көңілді ойын емес. Ойыннан өзегіңді өртемей шығу мүмкін емес. Абай бол.